Семейде қоғамдық көліктер жыл соңына дейін электронды билеттендіру жүйесіне көшеді. Осыған байланысты болашақта жолаушы тасымалдаушы көліктерге сараланған тариф енгізіледі. Алайда оның мөлшері қанша болатыны әзірге белгісіз. Бұл мәселе бойынша түрлі сала мамандары, депутаттар мен қоғам өкілдерінен құрылған арнайы комиссия жұмыс істейтін болады. Қаламызда қоғамдық көліктерде электронды билет жүйесін енгізуге қызу дайындық жұмыстары жүргізілуде. Бұл еліміздегі цифрлық Қазақстан бағдарламасы аясында жүзеге асырылмақ. Бүгінде Семейде автобустар 42 бағыт бойынша жүреді. Оның ішінде нөмірі 5-ші бағытқа 25 қыркүйектен бастап электронды билет жүйесінің элементтері енгізілді. Яғни шаһар бойынша әзірге 7 автобус жаңа жүйе бойынша жұмыс істеуде. Бұл үшін жолаушылар көліктік карта алулары тиіс. Мұнда жол ақысы валидаторлар арқылы төленеді. Сондай-ақ мобильді терминалдар мен автобустың ішіндегі QR-код арқылы да есеп айырысуға болады. Көліктік карталарды кондукторлардан сатып алуға да болады. Оның бағасы 400 теңге, бірақ онда баланс жоқ. Яғни қанша құятыныңыз өз еркіңізде. Сондай-ақ картаның пайдалану мерзімі шектелмеген. Автобус деп аталатын жол жүру картасы оқушыларға арнайы жеңілдігі барларға және стандартты деп үш топқа бөлінеді. Көлік карталарын қаламыздағы сауда үйлерінен сатып алуға болады. Атап өтерлігі жаңа жүйе 6 қарашадан бастап нөмір 4 және 8 бағыттарға да қолданылады. Электрондық билеттендіру жүйесі жаңа жылға дейін қаламыздағы барлық автобустарға енгізілмек. Айта кетерлігі, Қазақстан Республикасы автомобиль көлігі туралы заңының 19 бабына сәйкес электронды билеттендіру жүйесі қолданылған кезде сараланған тариф енгізіледі. Егер жолаушыда көліктік карта бар болса, орысша айтқанда транспортная карта бар, көліктік карта бар болса, ол тариф бойынша 80 теңге төлейді. Ал егер мүмкін ол Семейге іс сапармен келген 1-2 күнге немесе қоғамдық көлікті өте сирек пайдаланатын азамат болса, маған транспорт карта қажет емес десе, онда сараланған тарифпен төлейді. Яғни 160 теңге бола ма, 100 теңге бола ма, 130 теңге бола ма, Семей қаласының әкімшілігінің қаулысымен бекітіледі. Бұл сома. Сараланған тариф электронды билеттендіру енгізілгеннен кейін 2 айдан соң ғана қолданылады. Оның мөлшерін белгілеу үшін жолаушылар көлігі және автокөлік жолдары бөлімінің жанынан арнайы комиссия құрылған. Оның құрамында тасымалдаушы компаниялар, мәслихат депутаты, қоғамдық кеңес мүшесі, бөлім мамандары мен экономика бөлімінің маманы бар. Рыскүл Мадавасова, Қайрат Қожахметов, Семей телеарнасы.